Бүгіннен бастап Samsung компаниясы соңғы үлгідегі Galaxy S23 инновациялық смартфондарын сатылымға шығарды. Премиум санаттағы жаңа серия арнайы платформамен жабдықталған, осы арқылы жоғары сапалы камераға әлемдегі ең жылдам мобильді графикаға қол жеткізуге болады. Компания тұтынушыларға тағы бір тосын сый әзірлепті. Ол туралы келесі сюжетте. Samsung-тың смартфондары жыл өткен сайын жаңар бәрі жақсарып жатыр. Бұл жолғы серия көпшілікті камерасымен таңғалдыруда. 200 мегапикселді камера кескелген ұсақ бөлшекті айнада етіп көрсетеді. Мейлі күн, мейлі түн болсын, әрбір сәтті сол күйінде таспаға түсіре алады. Цифра супер внушительна. Теперь телефон может снимать потрясающие кадры, как видео, так и фото. Расында да. Телефон бейне кадрларды да, фотоны ғажап түсіреді. Біз стабилизаторды жетілдірдік. Сондықтан қолмен түсірсеңіз де ешқандай дірел байқалмайды. Камерадан бөлек қауіпсіздік тетіктері де толық жетілдірілген. Шабуылдың кез келген түріне төтеп бере алады деп отыр мамандар. Кибер шабуылды дер кезінде анықтап, оған тосқауыл қоялатын қабілетке ие. Для тех, кому фотографии не так важны, а важна производительность, хочу обрадовать вас тем, что Galaxy S23 Ultra... Біреулер үшін камераның сапасы емес, құрылғының өзге де функциялары маңызды болуы мүмкін. Бұған қатысты да айтар жаңалықтарымыз бар. Дәл бүгінгі біздің телефонымыздан асқан Android құрылғы жоқ деп сенімді айталам. Айтпақшы, аталған телефонның кез келген үлгісін алған жанға компания смарт-сағатты сыйға тартпақшы. Ал жақын арада жаңа смартфонның мүмкіндіктерін сынап көру үшін танымал жұлдыздардың қатысуымен шоу-концерт өтеді. Шынар Асанқызы, Жібек Жолы.